Шамиль Чыңғышбаев Иса Ахумбаевтың оқучысы. Ал бүт өмірін улу хирургтың эндокринология жатындағы емгегін улантуға жұмшаған. Медицина әлімдерінің докторы профессор Шамиль Чыңғышбаев баштаған дәрігерлер тобы қалқан безінің жана эндемикалық бұғық орысын терең ізілдеп бір қатар монографияларды жазышқан. Были защищены ряд кандидатских, одна докторская диссертация. Бұл дартқа байланышту көптігін кандидаттық жына бір докторлық диссертация жақталған. Айта кету үшін әрсе, қалқан безінің арғандай формадағы орысу азырқы таптадағы чоң мәселе. Ошондықтан бұл жаттағы іш тоқты ойды. Біз өлкі аймақтарын қыдырып, бейтаптарды текшеріп келген біз. Андағы жиынтықтар монографиялар арқылу жарияланды. Бұл емгек аталған дарт менен жауырқағандарды дарылуғы абдан чоң көмек болмақчы. Чуйский регион. Мы съездили на Рынскую область, смотрели больных, проводили изучение. Белгилей кетсек, 90-чы жылдары қалған безінің жана эндемикалық бұғық орысы менен жауырқағандардың саны өсіп кеткен. Аз уақытта Иса Ахунбаев баштаған дәрігерлер тобы авалды қолға алып, көрсеткішті 5%-ға чейін төмендетіп түшкен. Аталған дарт азырдағы чоң мәселе. Хирургиялық эндокринологияның проблемалары аттуу емгек мәселені жолға қоюуну шарттайды. Очень со сотрудниками, очень много занимался этой проблемой. Кыргызстанда медицина илимин өнүктүрүүдө жана жергиликтүү медициналык кадрларды тарбиялап чыгарууда Иса Ахунбаев чоң роль ойногон. Илимий изилдөөлөрү негизинен балдардын аппендицитине, эпидемиялык бугок, эхинококкоз, шок жана жүрөк ооруларына арналган хирургиялык эндокринология жаатында дагы ири ийгиликтерди жарата алды. Бир катар монографиялык эмгектерди жазды. Биз жалпы коллектив менен эмгекти улантуу. Хирургиялық эндокринологияның көйгөйлеріні бағытталған эмгек жоғору бағланды. Анын үстінде іштеген оқымышты дәрігерлер Шамиль Чыңғышбаев, Нелли Ахунбаева, Хаки Бебязов, Стальбек Ахунбаев, Алмаз Шаназаров, Арсен Айдыралиев, Айтбай Қазақбаев, Оразали Қочқоров, Илим жана техника жатындағы мамлекеттік сыйлығының лауреаты намына татышты. Тиешелүү жарлыққа президент Садыр Жапаров қол қойды. Бұл эмгек әлбетте 1-2 жылдан шығып келген жоқ. Бұл эмгекті бір көп-көп жылдары бір, он деген бірнеше он жылдағы изилденіп, иштелип келатқан эмгек деп саналады. Вот ошонун эң натыйжасы, ошонун аягы келип туруп, анан ушул мамлекеттик сыйлыкка келип татыктуу болду да. Албетте бул сыйлыкка көп бир катар иштер сунушталган да. Ал иштердин бардыгы, ал эмгектердин бардыгы мен ойлойм ушундай татыктуу, абдан бир фундаменталдуу эмгектер. Бирок баягы сынактан өтүп, ошо биздин коллективдин эмгеги өткөндө биз албетте абдан кубанычтуубуз жана сыймыктанабыз. Өлкөнүн дүйнөдөгү орду, социалдык экономикалык абалы, элинин маданий деңгээли, андагы илим менен билимдин абалына көз каранды. Ал эми илимий кызматкерлерге шарт түзүп берүү мамлекеттин негизги милдети. Бул тууралуу кайрылууларынын биринде президент Садыр Жапаров белгилеген. Бактыгүл Султанбек кызы, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.